Саламатсыздар ма? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы, лекциямыздың тақырыбы, компьютерлік тораптарды құру негіздері, тораптық элементтердің топологиялық жіктеулері. Бұл сабақта мынадай жоспарлар құрылды. Жалпы, бірінші, топология дегеніміз не? Тораптардың топологиялық жіктеулері қандай болады? Және кабельдер және олардың түрлері. Біздер негізгі топологиялар ретінде мынандай топологиялар жатқызамыз. Шиналық топология, екінші сақина топологиясы, үшінші жылдық топологиясы. Яғни айтқанда топология бойынша желілердің жіктелулері. Ал топологиялардың қосалқы топология деп аталатын түрлері бар. Олар аралас топология, толық байланысты топология және бұтақ тәрізді топологиялар. Негізгі топологияларға тоқталу өтейік. Сонымен негізгі топологиялық үш түрі бар. Шиналық топология, сақина топологиясы және жолдық топологиясы. Әрқайсына жеке-жеке тоқталып өтейік. Шиналық топология. Мұнда жұмыс станциялары, желі адаптерлері арқылы жалпы шинаға немесе кабельге қосылады. Дәл осындай тәсілмен магистралға басқа да желілік құрылғылар қосыла береді. Желінің жұмыс жасау процесінде тасымалданатын ақпарат жөнелтуші станциядан жұмыс станциясының барлық адаптерлеріне жеткізіледі, бірақ оны тек адресте көрсетілген жұмыс станциясы қабылдайды. Екінші топологияның түрі жұлдыз тәрізді топология. Мұнда орталықтандырылған коммутациялық түйін желілік сервер болуы тиіс. Ол барлық мәліметтерді жеткізуді жүзеге асырады. Бұл топологияның артықшылығы кез келген бір жұмыс станциясының істен шығуы жалпы байланысқа әсер етпейді. Үшінші топология – сақиналық топология. Кейбір кітаптарда сақина топологиясы деп те жазылады. Мұнда байланысу арналары тұйықталған сақина бойында орналасады. Жөнелтілген мәлімет біртіндеп барлық жұмыс станцияларын аралап шығады да, оны керекті компьютер қабылдаған соң жұмыс тоқтатылады. Бұл топологияның негізгі кемшілігі кез келген бір жұмыс станциясының істен шығуы жалпы байланысты бұзады. Сонымен қатар бұнда кез келген топология осындай бір-бірімен кабель арқылы қосылады. Яғни айтқанда байланыс арналары. Кабельдік байланыс сымдар арқылы байланыстар. Кабельдік байланыс сымдары ол мынандай негізгі түрлерге бөлінеді. Есілген қос сым суреттен көріп отырғаныңыздай. Екінші суреттегі коаксиалды кабель, үшінші көріп отырғандарыңыз опто талшық, опто волоконды деп атайды. Опто талшық. Бұл байланыс арналары арқылы біздер топологияның жұмысын жандандыра аламыз. Сервер ортақ пайдалануға арналған барлық ресурстарды қамтитын компьютер. Ортақ ресурстарды пайдалану үшін сервер қосулы болуы қажет. Желідегі жұмыстың көп бөлігін сервер атқара алады. Осынымен қысқаша лекциямызды аяқтаймыз. Лекция соңында мынадай беттің сұрақтары беріліп тұр сіздерге. Жалпы қосымша кітаптардан сіздер топологиялардың негізгі схемасын дәптерлеріне сыза отырып, осы топологиялардың бір-бірінен артықшылығы және қандай кемшіліктер бар, соны кесте түріне бересіздер. Екінші, мәліметтердің физикалық ортада тасымалдануы, кабельдің типтері, коаксиалды кабельдер
виталық жұп, оптоволоконды кабельдер, сигналдардың таралуы сымсыз желі деп аталатын негізгі тақырып бойынша бекіту сұрақтары берілген. Тыңдағандарыңызға рахмет. Осымен біздің лекциямыз аяқталды.